Қайын атасынан бала тапқан келіншек. Ол кезде мен 5-ші сыныпта оқитынмын. Жер кең болғандықтан ба, ауылдағы үйлер бір-бірінен шалғай жататын. Солтүстік жағымыздағы көршінің үйі біздің үйден 100 метрдей қашықта болатын. Бір-бірімен аралас-құралас болып жатқан ауыл адамдары сол үйге көп бара бермейтін. Неге екенін қайдам, әйтеуір сол үйде ұрыс-жанжал жиі болып тұратын. Үй иесі Шабандоз, Ермұрат жаурынды, бойшаң келген көрікті кісі еді. Ал әйелі Тұрсынай апа, бойы кішкентай және өзі өңсіз болатын. Өте жуас кісі еді. Кейде Ермұрат ішіп келіп, соққыға жығып жатса да, көшеге шығып қашпайтын. Төркініне де кетіп қалмайтын. Бет-аузының көгергені қайтқанша үйден шықпайтын. Сол кісілердің тұрмысқа шыққан бір қызы, ержеткен бір ұлы болды. Қызы әкесіне тартқан, сұңғақ, аққұбаша келген әдемі. Ал ұлы анасына тартқан, болуы керек, аласа бойлы, өңсіздеу, әрі жуас жігіт болатын. Үлкендердің айтуына қарағанда, Ермұрат жетім өскен. Ет жақын туысы жоқ. Қалың төлеп алуға шамасы болмаған соң, бір кедей тұратын кісінің қызына үйленген. Тұрсынай апаның қанша таяқ жесе де төркініне кетіп қалмайтын. Көпшілік сонымен түсіндіретін. Үлкендер Ермұраттың ішіп алып, әйелін жиі ұратынын менсінбегендіктен деп дошалайтын. Бүгінгі күні ойлап қарасам, расымен де екеуі бір-біріне тең емес сияқты көрінеді. Біз 5-ші сыныпты бітірген жазда Ермұрат ұлы Пашанды үйленді. Ел-жұрттың айтуына қарағанда, бұрыннан 5 құда болған. Қыздың әкесі де Шабандоз болған екен. Бірақ ол қызы бойжеткен шақта өкпе ауруынан қайтыс болған көрінеді. Берген сертін бұзбай, қызын Ермұраттың баласына беруді әйеліне аманат етіп кетеді. Әйелі де күйеуінің аманатына қиянат жасамай, қызын Ермұраттың баласына ұзатады. Пашанның келіншегі Бәтима қос бұрымы белден төмен түскен сұлу еді. Бойы да Пашаннан ұзын болатын. Елдің бәрі қызығып қарайтын. Кейбір көре алмаушылар бойында бір кемшілігі бар шығар. Әйтпесе мынаған қалай тиіп жүр, десті. Енді бірі есі дұрыс емес екен, көтеріліп ауырады екен деп өсектеп жүрді. Бірақ Патиманың кемшілігінде көтеріліп ауырғанын да көрмедік. Сол жылы күзде Тұрсынай апа ауырып, үйден шықпай жатып қалды. Баз біреулер Ермұрат ұрып, майып қылып тастапты десті. Не болғаны белгісіз. Тұрсынай апа қыста қайтыс болды. Ермұрат көкпар шауып, нәпақа табатын. Сол кездері әр демалыс сайын көкпар болып тұратын. Ермұрат көкпардан ешқашан қол қорғайтпайтын. Кейде киіз, кейде кілем, кейде мал олжалап қайтатын. Ал Пашан үйінің малын бағатын. Күн ұзақ далада жүреді. Ондай кездерде үйде Ермұрат пен келіні қалатын. Күндердің күнінде Ермұрат келінмен көңілдес екен деген сөз шықты. Бұл сөзге біреу сенсе, біреу сенбеді. Сол сөз Пашанның да құлағына жеткен болуы керек. Анасының жылы болмай жатып, ол асылып өлді. Пашан өлгенде Патиманың бойында ештеңе болмаған. Сондықтан ауыл адамдары Пашанның жетісі өткен соң Патима төркініне бір жолата кететін шығар деп күтті. Алайда Пашанның 40 өткен соң да Патима кетпеді. Гу-гу әңгіме одан сайын өршіді. Күйеуінің жылы өтуін күтіп жүрген шығар деп Патимаға аянышпен қараушылар да болды. Бүкіл ауылдың әңгімесі сол үйдің төңірегінде өрбейтін. Арада 7-8 ай өткенде Патима үйден шықпайтын болды. Бұрын да көп бара бермейтін ауыл адамдары Пашан өліп, өсек-аяң көбейген соң, ол үйге бас сұғудан қалған. Бір демалыста Ермұрат көкпарға кеткен болар деп Патиманың жағдайын білейін деген көрші әйелі. Тал түсте қайын ата мен келіннің төсектес болып жатқанын үстінен түседі. Сол күні ақ ол әңгіме бүкіл ауылға тарады.
Ол әйелдің Өсек-Аяңға жақын екенін білетін ауыл адамдары бұл әңгімеге сенер-сенбесін білмеді. Алайда көп ұзамай шындықтың беті ашылды. Арадан 2 ай өткенде Пашаның жылын берді. Құдай асқа барған ауыл адамдары Пәтиманың аяғы ауыр екенін өз көздерімен көреді. Бір қызығы бұған дейін Пәтиманың жерден алып жерге салып келген. Ауылдастары енді оған аянышпен қарады. Бар кінәні Ермұраттан көрді. Ақсақалдар жиналып, Ермұратты ауылдан көшіру керек деп шешті. Бірақ Ермұрат Пәтиманың ай күні жақын екенін айтып, біраз уақыт беруді сұрайды. Көп ұзамай Пәтима ұл тапты. Қанша кінәласа да, ауыл әйелдері барып, Пәтимаға аяқ-қолын бауырын алуына көмектесті. Ауыл ақсақалдары да баланың буыны қатқанша көш деп мазаламайық деседі. Бір күні Ермұрат ауыл ақсақалдарын үйіне шақырып кешірім сұрайды. Батасын беріп, молдаға Пәтима екеуінің некесін қиюға рұқсат беруін сұрайды. Мұндай өтінішті күтпеген ақсақалдар алғашқында абдырап қалады. Біреуі олай дейді, біреуі былай дейді. Әйтеуір ең соңында Ермұрат пен Пәтимаға бата беріп, некесін қию керек деп шешеді. Содан кейін арада 3 жыл өткенде Ермұрат пен Пәтима 2 баласымен басқа жаққа көшіп кетті. Бәлкім өздерінің басқан өткендерін есейгенде балаларымыз білмесін деген шығар. Бала кезімде ауылда болған осы бір оқиға ойымнан кетпейді. Ауыл десек те ол ұлтымызға жат болған жағдай. Бұл жайт кейін у-шу болмастан ұмытылды. Осы оқиғаны жазып отырғанда бойымда күнәлаудан гөрі кешірімділік басым болғанын байқадым. Ал мұндай жағдайда кешіріммен қарауға